Құрметті телекөрермен, ақындарымыздың отты өлең шумақтарына кейін біз бағдарламамыз әрмен қарай жалғастырамыз. Тікелей эфирде Таң Нұр ақпаратты сазды бағдарламасы. Хабарласып пікір білдіреміз десеңіздер, біздің байланыс телефонымыз 53-94-72. Ендеше біздің қонағымыз келді, таныстырып өтейік. Шымкент шоу театрының актері Дәурен Жұмаділов бізде бүгін қонақта. Ағамызды қарсы алайық, аға, келіңіз, төрлетіңіз. Ассалаумағалейкум. Қош келдіңіз. Саламатсыздар ма? Амансыздар ма? Келіңіз. Жайғасыңыз, сізді Таң Нұрының төрінде көргенімізге қуаныштымыз. Қалай жеттіңіз? Керемет, бірақ бүгін ерекше пробка болып жатыр. Бүгіннің бәрін баласы сабаққа кеткен ғой деймін да. Қазір балалардың бәрі ерке жаяу бармайды, автобуспен де бармайды, машинамен барады ғой. Қалада жүру мүмкін емес. Сағат қаншада шықты? 8-де шығып, зорға жеттім бір сағатта. Өзіңізді балаларыңыз мектепке апарған шығар? Олардың бәрін апарып тастадық қой. Үйдегі бала шағаны мектепке апарып алып келу, сабақтарына көңіл бөлу жеңгеміздің мойнында ма, әлде сізде атсалысасыз ба? Мен де атсалсам. Тамаша. Негізі мен мойнымда жеңгең атсалсын. Аха. Күнде азанда жетті тұрып апарып тастайтынбыз. Сол қайт басталды қой. Дәурен мырза, бүгін білім күні, жалпы мектеп десе ең бірінші сіздің есіңізге не түседі? Мектеп десе әрине біздің балалық шағымыз есімізге түседі ғой. Сағыныш қой ол. Каждый 1 сентябрь күні менің есіме қызыл шоқ роза гүлдер есіме түседі. Өйткені біздің уақыттарда бәріміз 1 сентябрьдің апайға гүл апарып беретін едік қой. Қазір сол жойылып кетті. Бүгін жаңа мектеп алаңға шықсам ешкімнің қолында гүл жоқ. А бізде кәдімгідей есік алдымызда гүл өсетін кезде гүл өсіретін едік. Соны кәдімгі қырқып алып кетіп қолымызды тікенімізге кірер кірмес жаурап жасынап барған есіме түседі. Қазір сентябрьді сол есімде. Әдемілеп орап апаратынсыздар. Апайымызға береді. Қазір сол үрдіс қалған ау. Ол қазір қалыпты, оған тіпті өкімет запреттер тұрып, қазір мектептерге гүл беруге болмайды екен. Мұғалімге гүл беруге болмайды екен. Коррупция дейді. Соны естіп таң қалдым былтыр. Жаңағы балаларымыздың апайлары жақсы етті. Гүл берейік, бір сыйлық берейік десек, кәдімгідей бір шошып, ойбай біздің мектепке гүл беруге болмайды, кіруге болмайды дейді. Сонымен ол домдарына жан тығылып жүріп, апайларға жасырынып жүріп, сыйлықтың өзі тығып беретін болдық қазір. Бәрекелді. Бұл праздник еді ғой, 1 сентябрь күні. 1 сентябрь күні әлі білім күні. Жалпы қай сабақта жақсы оқыдыңыз өзіңіз? Мен көбіне қазақ тілі әдебиетті жақсы көрдім. Жақсы оқыдым десем де болады, қазақ тілі әдебиетті көбінесе маған көбіне ұнайтын. Тарихты да ұнататын, бірақ көбінесе қазақ тілі әдебиет. Математикадан енді көбірек қателесіп қалдым. Қандай оқушы болдыңыз аға? Бала күніңізде бізге сол қызық болып тұр. Бала күнінде мен керемет оқушы болдым десем де, мен көріп отырған класстарым өренжуі мүмкін, мұғалімдерімді өтірік айтатынуы мүмкін. Жаман да болған жоқпын, қатты жуас та болған жоқпын, мен орташа болдым деп айтамын. Бірақ кір келтірген жоқпын. Екі мәрте ғана ата анамды жиналысқа шақырттым апайдың ұрысымен. Одан кейін соңғы екіншісінде әкем ескертті, екінші рет кемейтін болайын деді, содан кейін қайталаған жоқпын. Алғашқы ұстазыңыз есіңізде ма, сәлем? Әрине, мен алғашқы ұстазым, мен Шардара қаласында оқыдым. Ең бірінші класс Шардара қаласында оқыдым, 6-шы класқа дейін. Сол Шардара қаласында Есенкүл деген апайым әлі бар. Сәлем жолдап қояйық. Сәлем жолдап қояйық. Мен алғашқы махаббатым дейін деп тұрмын. Алғашқы апайым Есенкүл апайыма, одан кейін 6-шы класстан кейін Арыс қаласында оқыдым, сосын Бәкен апайыма класс жетекшісі. Енді алғашқы махаббат деп айтып қалдыңыз ғой. Алғашқы махаббат басталады партадан деп, сіздің махаббатыңыз партадан басталды ма? Менікі садикте басталып кеткен ғой негізінде. Кешірім сұраймын, тамағым қарнылап қалды. Садиктен өзі қызықшылық басталды, енді оның бәрі қызықшылық қой. Иә. Мектепте де болды, университетте де болды, кейін жергеміз қиылып үйреніп кетті ғой. Бәрекелді. Енді Дәурен мырза, сіздің мамандығыңыз заңгер. Заңгер мамандығы бойынша білім алғансыз, қазіргі таңда ол мамандық бойынша жұмыс жасамай, осы университет қабырғасынан бастап өнерге деген қызығушылығыңыз артып, қазір Шымкент шоу театрындас. Жалпы театрда қандай жаңалықтар бар, соған бір тоқталып өтсеңіз, осы жаңа қойылымдар алдағы уақытта биыл жоспарда бар ма? Әрине, бізде жыл сайын бір концерт, бір қойылған 2 сағат, 2 жарым сағат концертті біз бір жыл аралаймыз Қазақстанда. Жылына бір рет. Біздің театрдың жалпы ерекшелігі жылына бір концерт и бір сериал. Өзіміздің Күлпаш, сіңіздің Күлпаш деген сериалымыз. Жыл сайын үрдіс бір концерт, бір сериал. Осы жылды шығатын сериалды жазда түсіріп қойдық, ол енді алдыңғы уақытта октябрьлерде шығады дейді. Концертке дайындық енді басталады. Осы сентябрь, октябрьдің ортасында басталады. Биыл Шаншар театрында 30 жылдығы, ол кісілермен де айналып келейін деп жатырмыз, Құдай қаласа. Оған да бір жаңа нөмір сұрап отыр, оған жайлап жайлап бастап қойдық, бір-екі төрт қойдық.
сол шанчармен жүріп-жүріп, қалған тоқтыр олатын жарымыз құдай қаласын. Тамаша жаңалықтың барлығы сіздерді кем? Сіздерді, бұйыл керемет праздниктер көмен. Аға, енді мамандық деп айтып қалдығы бір сұхбатыңызды. Әкем қатал болды деген екен сізге. Жаңағы о баста актерлікке түскім келген, бірақ аяқ тартып әкемден заң мамандығына түсім деп айтқан екенсіз. Енді қазір өзіңіздің балаларыңыз сіздің жолыңызды қуамын десе, оған көзқарасыңыз қалай? Мен қарсы болмаймын. Шынында да ол мамандық жақсы көріп тұрса, қызығушылық бір бөлік, жақсы көру бір бөлік. Мен заңға қызықтым. Мен заңда оқып жүрген кезімде де кәдімгі бірден кезі ұрлап қалса, мектепте вечерлерде группада бірден кезі жоғалып қалса, соны зерттеп, ол уақытқа дейін не болды деп тауып беруге тырысып жүретінмін, оған қызығатынмын. А театрда мен 24 сағаттай ойлап жүретінмін сахнаны. Неге біздің актив зал ашылмайды деген сияқты. Сол секілді олар бірінші тауып алу керек. Оны шынымен де қазіргі балаларым қызыға береді ғой қазір. Мен ана киноға түскім келеді, папа, андайға барғым келеді дей береді де. Ал внутри ол қызығушылық па, махаббат па? Ал махаббат деген ол шынында да қалып тұрса, оған мен рұқсат бермесем де кетіп қалады. Қарсы болмайсыз. Мен сияқты ол кетіп қалуы мүмкін, рұқсат бермесем. Ал қолдасаң тіпті жақсы. Енді әкеміз қатал болғанда мен бір айтып қаптым да, әкем бір андай бір қатал кісі болмаған, өте жайдарлы кісі болған. Бұрынғы неге екенін білмеймін, өзімізден өзіміз ұрыспаса да қорқа беретін деп қойған әкем. Әкең келе жатыр десе қорқатын еді ғой дейді. Мамамыз құтқарды дейді. Папаң, папаң дей беретін ше. Айтсам мен әкем бір әкеңді шешеңді боқтаған емес, бір ұрған адам емес мен. Қатты ұрған сол деп арқамнан бір қағатын, соның өзі жеткілікті бір аптаға. Арқам зорып қалатын. Енді Шынар, Дәурен мырзаның осы 90-2000 жылдардағы айтыстардың барлығын жазып, жаттаған, иә? Айтысқа деген қызығушылық. Айтысқа сол әкеміз мен анамыздың ұшқанда соны лесін деген сияқты. Біздің папамыз футболмен айтыс, театрлар қатты көп көретін, әсіресе айтыс пен футболды. Бірақ почему-то футболға қатты қызықпадым. Ойнай беремін, бірақ уақытын қарап көрмеймін де, апамыз сөйтіп көретін. Жұмыстан келе сап футбол, болмаса футболды өзі жұмысқа кетіп баратса, видео магнитофонға жазып алатын еді қой. Жазып алыңдар деп сол жазып алып жүріп, айтысты да сөйтіп қызығып кеткен. 90 жылмен қай класта оқыдым? 3-ші класта ма? Айтыс көріп отырып, как раз айтақын бұлғақтың шығып тұрған кезін. Дәтіп жақсы көріп қалған ба білмеймін, оны не істегенімді білмеймін. Айтысқа деген қызығушылығыңыз бала кезден басталған екен ғой. Мен өстіп сабақта отырғанмын да, үстіп отырған үшінші қастама бәрі тыптырып жатқан кезде өзіммен өзім хайлайым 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 деген апайлар шошып кеткен. Мынау не деп күліп оны папама айтқан, ол менің есімде жоқ. Папам айтады өзінен өзі тұрғанда хайлайым хайлайым деп айқайлап кеткен. Шабыт келіп қалған ғой. Сондай бірдеңе келген ғой, айтатынның бір әрі бар. Сондай бір қызық болған. Содан бері айтысқа қызығамын. Мен өзім айтсамаймын, бірақ жақсы көремін. Керемет жауаптар, керемет керемет ұйқастар. Қайсысы есіңізде? Біреуін айта кетсеңіз, қай ақынның айтысы? Мен енді көбінесе бәрінің есімде ғой. Бекар Шойбековтікі де, Мұхамеджан Тазабек, Елжан Әшірбековтікі, бәрінікі керемет. Мен есімде қалғаны, енді оны айтуға бола ма, болмай ма, мен ең андай бұны хабарда қазір кесіп тастайды ғой. Ол кезде кеспейтін, тыр деп тастайтын ғой. Сондайларды ана видео майданға жазып алып, не айтты деп бүйтіп жазғанда, сол кезде атын айтпай ақ қояйын, бір ақынның айтуға болмайтын ұйқасы менің ойымда қалып кеткен. Әлі күнге дейін сол есімде де. Ютубтан іздеймін, ол айтыстары бар да, бірақ ойымда ол айтысы жоқ. Сол кезде біздің елден екі чиновник қашып кеткен ғой, короче. Сол туралы айтып жатыр ғой жалпы. Сол кезде ғана тыр деп қалады да, не айтты деген кезде оны бір тоқтатып жазған кезде, екеуі кеткенменен ел азаймас, ел дүниесі кетті ғой етегінде деген сөз шыққан ғой. Сол есімде қалып кеткен да. Ең бәрекелді. Тамаша. Осы айтқызбай қойған хабарда. Сатира жанры ең қиын жанрлардың бірі. Қазіргі таңда бір театрлар ашылып жатыр, жабылып жатыр, жаңадан шығып жатқандары да бар. Қазіргі таңда осы әзілге келген кезде көрерменнің талабы мен талғамы қандай? Өте жоғары. Қазір сахна қойылымда дұрыстап қоймасаңыз көрерменді күлдіру өте қиын. Өйткені қазір TikTok-та да комедия барлық жерде болатындықтан да болмайтындықтан да бәрі салынып жатыр. Адамдардың көзі ашық, тіпті қазір сөйлескен адамның өзі юморист, біздің шымкенттің бәрі көңілді адамдар ғой. Иә. Ойына келмейтін адамдардың көзін күлдіріп жібереді. Сол ауызсыз ол кісіні күлдіру. Небір бізде Қазақстанда көзі ашық профессор, білімді кісілер бар. Олардың көңілінен шығып ойнап беріп сатира жазу, мен айтамын, үлкен қиын. Сол үшін біз бір жылда зорға бір концерт береміз.
кейде біз бір уақыттар, екі жылда бір концерт берген кездеріміз болды. Енді не себепті ол? Идея. Қазір бәрі қойып қойған ғой. Не қоясың? Ал кеп дайындыққа келіп отырмын. Не істеймін? Е, короче, осындай болып жатыр. Осындай істеймін. Доктор, короче, операция істеп жатыр. Ішінде не қап кетті? Е, ол болып қойған ғой. Тамашада болып қойған. Анау болып қойған, мынау болып қойған. Иә. Соны болып қойғанның өзінде де соны ұқсатпай қызықтырып істеу. Тамаша. Мен түрін шығару деп ойлаймын. Тамаша. Ағамыз әзілдерінен жіберіп, мына көңілімізді бір көтеріп отырсыз аға. Бүгін білім күні, мейрам. Қымбатты көрермендер, таңдарыңыз нұрлы болсын. Бүгін біздің студиямызда қонақта Дәурен ағамыз. Қоятын сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар. Таң нұрлы болсын. Иә, қымбатты телекөрермен, таңымыз нұрлы болсын. Әрбір шаңырақта оңтүстік арнасы қосулы болсын дейміз. Дәурен мырза, айтып жатырсыз ғой, қазіргі таңда мысалы қойылып қойған көп нәрсе. Өмірден алынған әзілдер көпке бара ма, жоқ әлде ойдан шығарылғандар ма? Негізі ой өмірден алынған көпке барады. Жалпы мақта-мақта сценарий жазатындардың өздері айтады. Лажы болса ойдан алма, өмірден ал. Ол әрі ұзаққа, әрі өтімі оңай. Мысалы біз 22-ші жылғы ма бір концертімізде не туралы қойдық, сол жақсы өтті. Сетевой алаяқтар жайында қойдық. Телефонмен алдап, сіз осындай ұтып алдыңыз, енді нөмір айтыңыз, код айтыңыз деген туралы. Ондайды да қойбады, бірақ толыққанды ешкім қоймаған екен. Біз соны шығарып көріп, көп комментарийді соған бізге көп рахмет айтқан. Шымкент шоу театрының әзілдерін көбінесе кім жазады? Өзіміз жазамыз көбінесе. Театр болып қосылып жазамыз. Идеяны алып келеді. Екен алып келеді дейді, нұр уат алып келеді дейді, мен алып келем. Соған жабылып кеткен кезде, енді Аллаға шүкір деп айтайын, біздің театрымыз қайғайсыз болса да актерларымыз өте керемет, қазір төселген. Екен тем бөлек болса да сатираның нағыз саңлағы идея әкеп беретінбіз, оны ары қарай жаңартып жіберетіндей балдар барда ол да жақсы. Егер ол әкеген идеяңыз сол күйі сіздің ойыңызбен қалыптасып кететін болса ол қызықпамайды. Ол идеяны мысалы үйде ойланып ойланып олар мынандай болса мынандай болса деп қызық қылып алып келсеңіз, оны балалар ары қарай алып кетсе оған да вообще күшті болады. Тамаша. Қазіргі таңда біздің балдар сондай болып тұр. Идея алып келсек алып кетеді. Дәурен аға, енді өзіңіздің шығармашылығыңызға ойсайықшы, сізді қазір көбінесе сериалдардан көріп жүрміз, иә? Сомдайтын рөлдеріңіз де әртүрлі. Қайсысы өзіңізге жаныңызға жақын? Маған екі рөл жаныма жақын болады. Біреуі үлкен үйдегі Мырзахан деген. Мырзахан, иә. Рөлім өзіме ұнайды. Оны ойнап жүріп, одан алған өмірде де үлгілерім көп. Мырзаханның сценарий ғой енді, оласы сценарий деген істейсің. Ал сол сценарийді қарап сұрап жатады, Мырзахан мен Дәуреннің айырмашылығы қандай дейді. Маған Дәуренге қарағанда Мырзахан жақсы адам деймін да. Мырзахан ол ақ көңіл, қатты ашуланса да сүйкімді, сондай болып келе алады. Сол маған қатты жақын. Екінші өзіміз театрдағы ең алғашқы рөлдерінің бірі осы Күлпаштың күйеуі болып ойнаймын, Жексен болып. Сол ұнайды өзіме. Комедияға жақын. Иә, қазір Жексенге тоқталатын боламыз. Осы орайда бізге хабарласқан көрермен бар екен, арнамызға қосып көрсек. Саламатсыз ба? Тікелей эфирдесіз. Тыңдап отырмыз. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Өкінішке қарай байланыс үзіліп кеткен екен. Жексенге тоқталып өтіңіз. Сол қызықты еді маған, енді ұнайды. Күлпаштың жынына тиіп нервісін шығарып жүрген ұнайды. Енді қазіргі таңда осы әзіл саласында жүргендердің барлығы жеке өзіне бір кино түсіріп жатыр. Ойда бар ма? Өзіңізде қазіргі таңда көптеген киноларға түсіріп жатырсыз. Жеке бір киноңызды түсіру? Ойда бар, бірақ идея жоқ. Әйтпесе көп андай түсіру, YouTube-та мысалы, YouTube-та өзімізде де YouTube-та бар, балдар да бар, оны түсіре беруге болады, бірақ бастаймыз. Уже монотонный жұрттың істеп жүрген дүниесіне ұқсап кеткеннен кейін тоқтатып қойып жатырмыз. Енді болашақта болатын шығар, жақсы бір идеямен, жақсы профессионально бір кино түсіруге. Әзірге жоспарда бар, бірақ бүгін ертең емес. Аға, енді YouTube деп айтып қалдыңыз ғой. Мынау қазіргі жастарымыз түсіріп жүрген вайнның барлығы сол сіздерден қалған ау деймін. Енді бізді алдыңғы да буында түсірді ғой. Айта бер сөзіңіз. Қазіргі енді айтайын дегенім, мынау қағытпа қалжыңның қазір деңгейі қандай? Көңіліңіз тола ма жалпы? Қағытпа қалжыңның енді көңілім толады. Мысалы жайдарманда болып жатады. Жайдарманда не деген әзілдер кейде бәрі демеймін, арасынан шығып қалады. Кәдімгі ойланып қалатын әзілдер болады. Қалай ойлап тапты екен деп.
біреуді пародия жасап, айналдырып істеп атады ғой. Сол әзілдер ұлап атады. Жалпы тауына қарай, аңы заманына қарай заң ғой. Қазіргі заманға сай әзілдер ұнайды маған. Ешкімге ұнамайды деп айта алмаймын. Әзіл тауып айтқанның өзі бір өнер ғой. Түсінікті. Енді Дәурен мырза, өзіңізге қолқа салайық. Бір ұстазды қазір енді білім күні деп айтып жатырмыз ғой. Бір мұғалімді, ұстазды бір салып берсеңіз. Ойнап берсеңіз қалай болады? Осы жерде ма? Иә. Мұғалім ойнап беру керек па? Мұғалімді ма? Мұғалімді. Ұстаз енді бір күннен білім күні ғой. Қандай ұстаздарыңыз есіңізде қалды ерекше? Ерекше есіңізде қалған? Есімізде қалған біздің мектеп директорымыз бар Арыс қаласында. Әлі бар Жебел ағайымыз ұстазымыз. Бұл кісі өте интеллигент, мәдениетті кісі. Сосын мотивация беріп сөйлеген кезде линейге де тұрып ұйықтап барады, оянып кетедіміз ғой. Ол кісі бүйтіп сөйлеп келеді да, жаңағы балалар, сендерді бүгін мен білім күніме құттықтаймын. Яғни біздің мектептің балдары қашанда жақсы болып мектебіміздің атағын шығарып деген кезде сондай бір сөйлейтін қатып кеткен. Енді мен өзім ойлап жүретінмін, Жебел ағайды жақсылап зерттеп бір образға, театрға шығарғым келеді да. Образ енді күлетін емес, шынында да ұстаз деген бар ғой, монотонный болмау керек та. Ол кісі айтып әдемі түсіндіріп жатады, сендермен біз мақтанамыз, Әлбижан келді мектебі деген кезде тамаша. Мен өзім жаңағы Әлбижан келді мектебін алға атын шығарғым келіп. Тамаша. Иә, ұстаздарыңызға сәлем жолдап қойыңыз. Енді Дәурен мырза, қазіргі таңда осы әзілмен бірге әнді де қатар алып жүрсіз, жаңа әндеріңізді де жарыққа шығарып бастырып жатырсыз ғой. Енді әнді шығарғанда репертуарыңызда қанша ән бар аға? Ой, менде ән қоржыныңызда, құдайға шүкір, үш әнім бар деп қойдым. Жоқ, мен әншілікті алған жоқпын. Мен оны енді біз театрдан бөлек тойға да шығамыз ғой, асабалық қыламыз. Одан бөлек театрда жүргеннен кейін бір кіріп шығып құттықтап беріп кетші деп өтінетіндер көп қой. Сол кезде барған кезде не істерімізді білмейміз. Барғаннан кейін бір екі әңгімеңді айтасың, әзіліңді айтасың, болды, тоқтап қаласың. Тосып берсең ол ыңғайсыз болады. Сол кездерде енді кішкене әу демейтін қазақ жоқ, өнерге әркімнің бар таласы дегендей. Менде ақыр барғаннан кейін соншама жаңағы ақысын төлеп арқаңнан қағып тұрғаннан кейін соған да лайық болу керек қой деп екі үш ән тойға жасырып қойған бар. Енді аллаға, енді ол театрға, концерттерге айтып жүрген жоқпын. Алдағы уақытта бір осы ән бағытына кетіп қалу ойда жоқ па? Әншілігім ашылып кетсе неге жоқ десең, жоқ, ол жоқ. Мен осы бір балық, бір кемені ұстап алайын, осыған жетістігі жетсек ризамыз. Әнге енді как хобби ретінде айтып жүреді, той думанда көңіл көтергенде. Бәрекелді, тамаша. Енді Дәурен мырза, өзіңізге де қазір қолқа салатын боламыз, жақсы әдемі ән орындап берсеңіз деп. Таңғы тілегіңізді ақтап өтсеңіз. Таңғы тілегім енді бүгін шынында да ерекше күн. Баланың фундамент дейді ғой, діңгегі бүгіннен басталайын деп тұр. Бүгін алғашқы мектеп қабырғасына қадам басқан балақайларға мен ашық жол тілеймін. Білімдер нығайсын, қай сыныпта оқыса да ұстаздарын, елді қуантатын азаматтар шыға берсін. Білім күні құтты болсын. Құтты болсын, тамаша. Келіңіз ортаға. Енді әуеннің құдіреті керемет дейді. Сондықтан қазір Дәурен ағамыздың керемет тамаша әніне кезек берейік. Қабыл алыңыздар, қымбатты көрермен. Иә. Шырайлы Шымқаладағы жалпы бізді көріп отыр. Абылалыңыздар, бүгінгі күн ерекшелі болсын деген үшін тілейміз. Бір тоқталып өтсеңіз осы әнге. Соған сұрадық, сөйтіп екеуміз дуэт айтайық деді. Сонымен екеуміз дуэт айттық, олар керемет әнші болған кейін. Біздің театрда бекеңдер көрді да. Ақыры өзің театрың ғой, өзің сақынаң Алматыға екеуің айтып шығыңдар деп Алматыға айтып шыққанбыз. Бәрекелді. Олай болса тартып өтейік. Барша қыздар қауымына. Қыздар қыздар қызғалдақтай қырдағы.
тапқан бір кемі. Сенде жайлы тербетеді жыр мені. Жалғыздық қой жанға батқан бір кемі. Сенде жайлы тербетеді жыр мені. Әй, қыздар, ай, гүл қыздар, ай, ән қыздар, ай, жоқ қыздар, ай. Әй, қыздар, ай, гүл қыздар, ай, ән қыздар, ай, жоқ қыздар, ай. Әнінің құдіреті керемет, шын мәнінде, я, тамаша әсем әуеннің... Жігіттің бағы жанса болғаны дедім ғой, көріңіздер ме? Әрекенді, құмбатты телекөрермен, тікелей эфирде таң бір ақпаратты сазды бағдарламасы, күніміз берекелі болсын. Біздің студиямызда қонақта болған, біздің қадірлі қонағымыз Дәурен Жұмаділов ағамыз, аға, студиямызға келіп, уақыт бөлгеніңізге көптен көп рахмет, сізге шығармашылық табыстар тілейміз. Рахмет, сіздерді шақырғандарыңызға мың алғыс, шақырттырыңызға қуана-қуана келіп тұрамыз, сіздермен қауышып, осылай сырласқаныма өте ризамын, алғыс білдіремін. Рахмет. Осы орайда экранның арғы жағында отырған кішкентай бүлдіршіндерімізді білім күнімен құттықтап кетсеңіз бол. Иә, Сұлтан Махмұт Тарайғұров ағамыз айтқандай, қараң қазақ көгіне өрмелеп шығып, кім болам, кім болмағанда, кім болам дейтін ұран жүректеріңізде тұрса, әлі талай қазақты алға сүйрейтіндеріңізге сендіміз. Білім күні құтты болсын, жасай бер. Иә, қымбатты телекөрермен, білім күні құтты болсын. Біз енді бағдарламамызды әрмен қарай бейне сюжетпен жалғастырамыз. Арнамыздан алыстамаңыздар.